Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Дипломмен ауылға бағдарламасы елді мекендердегі мектептерді мұғаліммен қамтуға көп септігін тигізуде. Биылдың өзінде Мойынқұм ауданына 14 жас маман барса, олардың қатары тағы да 2 мұғаліммен толыға түспекші. Тоғыра Шалғай ауданының білім ордаларын аралап қайтқан тілшіміз Бақытжан Советов айтып береді. Мойынқұм ауданында балаларға сапалы білім, саналы тәрбие беруде көзге түсіп жүрген орта оқу орындарының бірі Жамбыл атындағы орта мектеп. Заман талабына сай оқыту жүйесімен қамтылған бұл оқу орны жас мамандарға да баса мән беріп келеді. Мұндағы ұлағатты ұстаздардың қатары биыл 3 жас педагогпен толығыпты. Музыка пәнінен сабақ беруге кіріскен Еркебұлан Дүзелбай осы ауылдың тумасы, әрі өзі дәріс беріп жүрген дәл осы мектептің түлегі. Алматы қаласындағы Абай атындағы педагогикалық университетті үздік тамам дамдаған ол дипломы қолға түсіммен ақ туған жерін түлетуге келіпті. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев дипломмен ауылға деген жобасы бойынша келіп отырмын. Мұғалім болып, еліміздің бүгіні мен ертеңі жас ұрпақтың қолында, жас ұрпақтың тағдыры осы мұғалімдердің қолында демекші. Жас мамандарға жасалып жатқан қазір жағдай өте мықты, өте үлкен. Үлкен көмегін тигізіп жатыр. Жалпы Шалғай аудандағы ауылдарға әлі де болса мұғалімдер жетсе бермейді. Әсіресе физика, химия, математика сынды пәндердің педагогтары тапшы. Ол олқылықтың орнын толтыру үшін еліміздегі жоғарғы оқу орындарымен байланыс жасап, өлке өрендерін өзімізге шақырудамыз. Соңғы жылдары 32 жас маман тартылса, биылдың өзінде олардың қатары тағы да 14 маманмен толығып отыр. Жаңа оқу жылында жаңалықтарымызда жоқ емес дейді аудандық білім бөлімінің басшысы. Биылғы жаңалықтарымыз біздің қазір жаңартылған білім беру мазмұнының 2016-2019 жылғы бағдарламасына байланысты ағылшын тілінде сабақ беруге біздің биылғы 11 мұғаліміз жұмысқа кірісті. Былтыр ауданда 2 мектепте ағылшын тілінде 2 сыныпта сабақтар жүрсе, биыл 11 мектебімізде 11 мұғаліміз ағылшын тілінде сабақ беруде, олар жаратылыстану бағытындағы пәндерден береді. Жақында мектеп гимназиясы болып ашылған Мағжан Жұмабаев атындағы оқу орнына 2 жас маман келмекші. Сонымен қатар ағылшын пәнін жетілдіре түсу үшін ауыл мұғалімдері арнайы курстан өтіп, сабақтарын өркениетті елдер тілінде өрбітпек. Бақытжан Советұлы, Нұрлыбек Құдияров, жаңалықтар қызметі.